Арыс теміржол вокзалына тоқтаған поездан түскен жолаушылар арасынан Райымбек Бурхан мен анасын бірден таңдық. Райымбек әлі өз бетімен жүре алмайтындықтан мазаламауды жөн көрдік. Ал бізге жас өспірім науқастың жағдайы туралы анасы Айтолқын Иманқұлова баяндады. Рахымбектің бойында шыққанымызда баламды алып неге жарыс болатқан кезде сол машина жаңағы тоқтатамыз деп шыққанда сол темінде көздің қаспен көздің арасында болды ғой. Оны қалай болғанында есімізде жоқ, уже естен де шығып кетті, еске алғымыз келмейді. Аллаға шүкір соны Сарағашқа бардық, Шымкентте бардық, содан санавиациямен Астанаға жеткізілдік 28 күні. Аласапыранда көлік қағып бас ми, кеуде қуысы жарақат алып, аяғы сынған Райымбек 28 маусым күні түнгі 12-10 шамасында санавиациямен Шымкент қаласынан Нұрсұлтан қаласына жеткізілген. Білікті мамандар ота жасап, тиісті шаралар қабылдаған. Енді міне араға айға жуық уақыт салып, жағдайы қалыпқа келген ол анасымен туған жерге оралды. Пойызға салып жіберді ағалар, қорғаныс министрлері. Бәрі қолдап, сол кісілердің арқасында пойызға салып, аман есен келдік, Құдайға шүкір. Дәрігерлер де жақсы қарады, ол жерде де жаңа Ербол Орынбаевич деген кісі қарады Райымбекті. Жақсы, ем қонды, рахмет, қазір жағдай жақсы. Балауса Оспан, Бағдат Қайратұлы, Арт ТВ жаңалықтары.